ойшыл дана Әл-Фараби бабамыз айтпақшы, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы демекші. Қазіргі кезеңде өздеріңіз біліп отырсыздар, балалар мен жасөспірімдердің арасында құқық бұзушылық өте өскелең алып отыр, өте өкінішті. Әрине, бұған біз мектепті немесе отбасы кінәлі деп айта алмаймыз. Абай атамыздың қара сөзінде айтылып кеткен, яғни сол заманның адамдары сол заманғы бала ұрпаққа виноват демекші. Біздің де кінәміз отбасында кінәсі, яғни әлеуметтік ортаңда кінәсі болуы мүмкін. Сондықтан да біз кінәліні іздемей, ұрпағымыздың болашағын ойлап, жақсы тәрбие өнеге беруге тырысуымыз қажет. Біртұтас тәрбие бағдарламасы биылғы жылы 2023 жылдың 19 қыркүйегінде оқу ағарту министрлігінің бұйрығымен енгізіліп отыр. Яғни біртұтас тәрбие дегеніміз бұған дейін, яғни сынып тек қана сынып жетекшілері ғана 8 бағытпен жұмыс істесе, қазір негізгі 3 құндылыққа тоқталып жұмыс атқарылып жатыр. Яғни ұлттық мүдде, талап, ар-ұят. Міне осы 3 құндылыққа мән беріле отырып, балаға дұрыс тәрбие беру. Бұл бағдарлама бойынша тек қана сынып жетекшісі емес, бүкіл мектеп, ұстаздар, сынып жетекшілер және ата-аналар, ағалар, жеңгелер, аталар да бірге атсалысып жұмыс атқарады. Бүгінгі заманда, яғни өзекті болып тұрған нәрсе, үлкенге құрмет көрсету, кішіге ізет көрсету кетіп бара жатыр. Міне осыны қолға алуымыз қажет. Осындай адамгершілігі бар баланы тәрбиелеу керекпіз. Ал ол баланы адамгершілігі бар баланы тәрбиелеу үшін алдымен ұстаз және ата-ана сондай адамгершілікті үлгі ретінде көрсете білу керек.